Нұрсұлтан Назарбаев бұдан бөлек General Electric Transportation компаниясының президенті және бас атқарушы директоры Лоренцо Симонеллимен де кездесті. Әңгімелесу барысында тараптар мұнай-газ инфрақұрылымы, энергетика, теміржол және авиациялық транспорт сияқты түрлі бағыттардағы ынтымақтастықты дамыту мәселелерін талқылады. Сонымен қатар мемлекет басшысы ынтымақтастықтың аса маңызды бағыттарының бірі Қазақстанда медициналық жабдықтарды шығаратын зауыт құрылысы және Астанада Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізу аясында су тазарту және қоршаған ортаны қорғау мәселелері болып табылатынын атап өтті. Ал Лоренцо Симонелли өзінің Қазақстанға сапары ел дамуының нәтижелерін көруге тамаша мүмкіндік беретініне тоқталды. General Electric компаниясының өкілдігі Алматыда 94-ші жылы ашылған. Бүгінде онда 200-ден астам қызметкер жұмыс істейді. General Electric Transportation бөлімшелері әлемдегі жетекші дизельді локомотивтерді өндіруші. Компанияның әлемнің барлық еліндегі жұмысшылар саны 12 мың адамнан асады. Астанада GE Evolution жаңа үлгідегі локомотивтер өндірісі зауыты салынған. Бүгіндері 200-ден астам локомотив шығарылды және бұл бағыттағы жұмыс жалғасын табады. Біздің өзара іс-қимылымыздың келесі кезеңі жолаушылар локомотивтері мен олардың двигательдерін шығару. Сондай компанияның мұнай-газ секторына қатысуы болып табылады. Біз үшін елімізде өндірісті өрістетуді қамтамасыз ету өте маңызды. Қазақстан General Electric компаниясымен ынтымақтастық аясын одан әрі кеңейте түсуге мүдделі. Соңғы рет бұдан бір жыл бұрын кездестік. Астанаға бұл жолы бір аптаға келдім. Астана экономикалық форумына қатысам. Қазақстан мен General Electric арасында үлкен деңгейде қарым-қатынас қалыптасты. Енді болашаққа батыл қарау керек. Біздің компанияда әріптестікке мүдделі.